Армысыздар, аймақтың бас арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Елу жылдан кейінгі жаңарту, Көксу ауданында су бөгеті қалыпқа келтіріліп жатыр. Қарекет қорының кезекті көмегі аталмыш ұйым талдықорғандық жалғыз басты жеті баланың анасына баспана алып берді. Жыл иелеріне тарту облыс орталығында еріктілер лигасының 17-ші кеңсесі жұмысын бастады. Қазақстан Республикасының президенті 1-ші қыркүйекте халыққа кезекті жолдауын жариялайды. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Facebook парақшасында жазды. Берік Уәлидің ақпарынша Қасым-Жомарт Тоқаевтың дәстүрлі жолдауы 2020 жылдың 1-ші қыркүйегінде өтетін парламенттің кезекті сессиясының ашылуында жарияланбақ. Маңызды құжатта мемлекетіміздің дағдарыстан кейінгі кезеңдегі негізгі даму мақсаттары қамтылады. Басым бөлігі экономикалық және әлеуметтік мәселелерге арналмақ. Елімізде егін жинау науқаны ойдағыдай жүріп жатыр. Бүгінде республика бойынша 3,3 миллион гектардағы дәнді бұршақты дақылдар жиналды. Гектарына орташа өнімділік 13,5 центнерден шығып отыр. Жалпы қамбаға 4,5 миллион тонна астық бастырылған. Жиынтерін жағдайы бүгінгі үкімет отырысында айтылды. Ауыл шаруашылығы министрінің мәліметінше карантин жағдайы маусымдық шаруаға тежеу емес. Алғашқы қар түскенше отандық дихандар 18 миллион тонна деңгейінде астық алуды көздеген. Бітік шыққан егінді шашау шығармай жинап алу үшін 145 мың трактор, 38 мың комбайн қызметке берілген. Сондай-ақ шаруаларға жеңілдікпен 395 мың тонна дизель отыны да жеткізілді. Егінді жинаумен қатар сақтауда маңызды. Осы орайда премьер-министр элеваторлардың өнімді қабылдау мен сақтауға дайындығына үнемі мониторинг жүргізу қажеттігін айтты. Облыс басшыларына астықты алқаптан элеваторларға үздіксіз тасуды қамтамасыз етуге тапсырма берді. Облыстардың әкімдері өнімді жинауды сапалы және уақытылы жүргізу жөнінде барлық қажет шараларды қабылдасын. Екінші, егін жинау кезінде ауыл шаруашылығы өндірушілер дизель отынымен қамтамасыз ету мәселесі әрқашан маңызды. Бүгінгі күні айтылған көлемдеріне сәйкес арзандатылған жанар жағармай материалдарының қажетті көлемде бөлінді. Энергетика министрлігі ауыл шаруашылығы министрлігімен бірлесіп ауыл шаруашылығы өндірушілерін жанар жағармай материалдармен қамтамасыз ету мәселесін тұрақты бақылауда ұстасын. Селекторлық жиында мұнымен қоса экономика салаларын қолдау шарасының іскасу барысы қаралды. Ол бойынша келер жылы әлеуметтік салаға 7 триллион теңге жұмсалады. Президент тапсырмасына сәйкес мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақыларын олардың мәртебесін көтеру бойынша жұмыстар атқарылады. Зейнетақы мен жәрдемақы алушылар контингентін ұлғайтуға да 2021 жылы қосымша 265 миллиард теңге көзделген. Жарты ғасырдан кейін қайта жанданған нысан. Алматы облысында Көксу су бөгеті қалпына келтіріліп жатыр. 1963 жылы салынған құрылыс нысаны бұған дейін бірде-бір рет жөндеу көрмеген. Биыл республикалық бюджеттен 515 миллион теңге бөлініп, жұмыспен қамтудың жол картасымен жаңартылуда. Жаңа каналдың құрылысы күздік егістік алқаптарға су беру тоқтатылғанда басталады. Оған дейін тоспаның жанындағы суағарды салу шаруасы атқарылады. Мұндағы құрылыс жұмыстарына 100 шақты адам тартылған. Мердігерлер нысанды жыл соңына дейін пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Жаңа кейіп кейінетін тоспаның жалпы ұзындығы 60 метр, биіктігі 6,8 метр. Ал су қоймаға 539 текше метр су сақтауға мүмкіндік бар. Қазір Көксу ауданында 13,800 гектар жер суарып отырмыз. Енді мына ескі платинаның жіберу қабілеті 38,5 куб секундына. Бұрынғы кезде жабық түрде су алынған. Қазіргі уақытта жасалып жатқан проекті ашық түрде болады. Енді тұрғындар қағаз бастылықпен сабылмайды. Іле ауданы Өтеген Батыр кентінде сервистік әкімдік ғимараты ашылды. Оған Алматы облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Ернар Мақажанов пен аудан әкімі қатысты. Жұрттан сүйінші сұраған аталмыш мекеме қарапайым халыққа қандай қолайлы жағдай тудырды? Тақырыпта тілшіміз толықтырады.
Аудан әкімдігі ғимаратының сол жақ іргесінен есік ашқан бұл мекеме мемлекеттік қызмет түрлерінің жинақталған шоғыры десек болатындай. Аса маңызды да үнемі сұраныста болатын жылжымайтын мүлік рәсімдеу, құрылысқа рұқсат алу, әлеуметтік төлемдерді тағайындау, электрондық цифрлық қолтаңбашу секілді 56 қызмет түрі көрсетіледі. Басты мақсат 9 бірдей мекеменің қызметін бір ғимаратта көрсетіп, азаматтардың уақытын үнемдеу болып отыр. Дәл осындай қолайлы қызметке көңілі толған жандардың бірі жалғызбасты көп балалы ана Айгүл Райымбекова. Кезектегі очередьін білейін деп едім арендный жилоға. Бұрын заявление жазып, там 10 күн күтіп, сөйтсек, қазір уже мені шығарып беріп отыр, сразу на месте. То есть я келдім и сразу 9-шы очередьте тұрсыз деп шығарып беріп жатыр очередьімді. Қолайлы. Бірінші болып алатын шығармыз енді салынып отырса. Енді бұл кеңсе халықтың жергілікті атқарушы мемлекеттік органдарға деген сенімін арттыруға мүмкіндік береді дейді мамандар жаға. Облыста осымен 8-ші болып ашылып отырған аталмыш мекемеде бюрократия мен сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ дейді игі шараға қатысқандар. Мысалы, бұл жерде ешқандай контакт жоқ қызметкерлермен. Келеді де, ресепшнге бір қандай сұрағы келеді, әйір кодтар бар, сол кодпен әрбір мемлекеттік қызметтің жауабын ала алады. Өзі ана компьютерлары бар, бағана көрсетілгенде сол компьютерлермен өзі 5-10 минуттың ішінде өзіне өз шаруасын бітіре алады осы жерде. Керек жоқ анау жаңа айтып кеткендей есіктер, бір басқа мекемелерді іздеу, бөлімшелерді іздеу, лауазым тұлғалармен қатынасы ол жерде болмайды бұяқта. Кеңсе ашылуынан кейін облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаментінің басшысы Ернар Мақажанов ғимарат төріндегі адалдық алаңында аудан тұрғындарын қабылдап, көше жарыға аудан территориясынан өтетін республикалық маңызы бар жолдардағы көпір құрылысы, әлеуметтік көмектің берілу тәртібі, тұрғын үйге қол жетімділіктің қыр-сырын анықтау сияқты азаматтар тарапынан туған сұрақтарға толыққанды жауап берді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Көптің көмегі. Республикалық харекет қайырымдылық қоры талдықорғандық 7 баланың анасына баспана кілтін табыс етті. Райхан Мұмбекованың жаңа қоныс тойлауына Жетісу телеарнасының ұжымы түрткі болған. Толықтырып, тілші тарқатсын. Айлығым бұл 5 балама тамағына да, киіміне де барлығына жетпейді. Осы бір бөлме тар, үйіміз болса екен деп армандаймыз. Бұл Райхан Мұмбекованың дәл бір жыл бұрын арна тілшілеріне берген сұхбаты. Тұрмыс тауқыметін тартып, балаларын жалғыз асырап отырған ана баспана жоғын айтып, арнамыздан көмек сұраған болатын. Сюжет арқылы жомарт жандар батыр анаға барынша қолдау көрсетті. Бірі пәтер ақысын төлесе, екіншісі азық-түлікпен қамтамасыз етті. Өйткені Талдықорғандағы саябақтардың бірінде жұмыс істейтін ананың жалақысы күндегі ішім-жемнен артылмайды. Ал балалардың әкесі алиментті уақытылы төлейді. Десе де әртестеріміздің түрткі болуымен жалғыздың үні қарекет қоры өкілдеріне жетті. Бейжей қарамады. Бірігіп тосынан ана арманын орындады. Үш бөлмелі пәтердің кілтін табыс етті. Кезінде диресіне чешен күркөзін жайып жіберіп, аяғын көсіліп жіберіп, өз үймелің төсегін деп жатқан екен сол сияқты. Сол диресіне чешен айтқандай, құтты болсын баспанан, көсіліп таса аяқты кереге келіп жат енді. Міне баспана. Тосын сый көп тостырды. Баспана кезегіне Мұмбекова 4 жыл бұрын тұрған. Халық қолдап аз уақыт ішінде баспаналы боларын білмедім. Әлі де сене алар емеспін дейді көз жасына ерік берген ана. Талай жыл өзгенің босағасын жағалап, пәтер тауқыметін әбден тартқан. Енді ол күндер артта қалды. Бауырындағы 5 баласымен жаңа қонысқа кірмек. Жетісу каналымен түсіріп үйімді де бәрін бала шағамды. Содан бері қарай маған көп көмек болды. Бүгін міне тілшілердің арқасында мен осында жетістікке жеттім. Қарекет қорына рахмет осы үйді әпергеніне. Бұл қарекет қайырымдылық қоры арқылы жетісулықтарға табысталған 18-ші үй. Бұған дейін ұйым еліміз бойынша 275 мұқтаж жанды баспаналы еткен. Басшылық таңдап осы отбасы мұқтажырақ осыған беру керек деген шешім қабылдап, одан кейін барып біз ол отбасына үй іздестіреміз. Райхан апайды біз Жетісу телеарнасының тілшісі
Елдана бізге телефон номерін беріп, осы кісіге хабарлассаңызшы деп хабарласып түсіріп, ол кісінің барлық жағдайын көріп, құжаттарын тексеріп, шынымен де баспанаға мұқтаж отбасы екенін шешім қабылданып, осы бүгінгі баспана беріліп отыр. Қарекет қайырымдылық қорының 1000 теңгеге баспана бағдарламасы арқылы бүкіл қазақ халқынан жиналған қаражатқа алынып отыр. Қазіргі таңда қарекетке 15 жетісулық мұқтаж отбасылардың тізімі жіберілді. Қыркүйекте қор 15 күнде 30 баспана атты бағдарламаны іске қоспақ. Аясында облыстың екі тұрғыны жаңа қонысқа ие болмақ. Амина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, жетісу арнасы, Талдықорған. Ата заңға арнап ұлттық банк Қазақстан конституциясына 25 жыл монеталарын айналымға шығарды. Тиындар Мельхиор және Нейзельбер қоспасына дайындалған номиналы 200-100 теңгелік монеталар. Мельхиор қоспасына дайындалған теңгенің массасы 15 грамм, диаметрі 33 миллиметр. Бұл номинал 200 теңгелік тиынның таралымы 3000 дана, ал 100 теңге 50000 данада дайындалды. Қазақстан Республикасының конституциясы күніне орай шығарылған бұл тиындар ел аумағында айналымда болады. Барлық банктерде шектеусіз ұсақталады және айырбасталады. Еске салайық, коллекциялық монеталар Қазақстан теңге сарайында дайындалған. Іле ауданында мыңнан аса шетел азаматы Қазақстанда жүру мерзімін ұзартты. Бұл аймаққа жыл басынан өзге елден 3000-нан аса азамат келіпті, алайда наурыздан бері өңірге сырттан келгендер жоқ. Енді елде 12 ай рұқсатпен жүрген еңбек иммигранттары тағы 3 айға өңірде қала алады. Ол үшін азамат жергілікті көші-қон қызметіне жүгінуі қажет. Еске салайық, уақытша тіркеуі мен визасының мерзімі өткен азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды, тек орталыққа келіп құжаттарын заңдастыруы қажет. 2020 жылдың 31 наурызында Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің нөмірі 273 бұйрығына сай өзгерістер енгізілді. Бұл өзгеріс елдегі еңбек иммигранттарына қатысты. Енді Қазақстанда бір жыл мерзімде жүрген адамдар рұқсаттарын ұзартуы қажет. Алайда олар тағы 12 айға емес, тек алғашқы кезеңдегідей 3 ай мерзімге елде жүруге рұқсат алады. Жағымды жаңалық, елімізде COVID-19 вирусын жұқтыру өсімі тоқтады. Өткен тәулікте COVID-19 белгілері бар 18 адам індет құрығына ілікті. Алайда қауіп әлі сейілген жоқ. 308 науқас ауыр халде жатыр, оның 47-сі өкпені жасанды желдету аппаратында. Қазіргі уақытта еліміз бойынша 9963 адам ем алуда. Олардың арасында 49 бала бар. Жалпы стационарларда 5248 науқас, ал 4715 адам амбулаториялық жағдайда емделіп жатыр. Елде індет жұқтырғандардың саны 105 мыңға жуық, олардың 94 мыңы вирустан айықты. Дәрігерлерге алғыс. Әлем бойынша корона індеттен 16 272 000-нан аса адамды айықтырып алды. Бұл медициналық мекемелерде ем алғандары. Үйде де ақ халаттылар көмегімен емделгендер бір төбе. Өкінішке қарай, қаралық хабар да аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 819 000 адам көз жұмыпты. Жалпы әлемде 23 500 000 адам вирус құрығына ілінген. Жапония вирус таралуының екінші толқынынан өтіп жатыр. Бір күнде тағы 700-ден астам адамнан корона індет анықталған. Оның 212-сі Токиода тіркелді. Ковидті жұқтырғандардың басым бөлігі жастар, яғни 20 мен 30 жастағы азаматтар екен. Айта кетейік, бүгінде елде 63 мың жапондық инфекцияны жұқтырған, 1 мыңы көз жұмды. Таиландта 70-ден астам түрме туристік нысанға айналады. Ол жерде түрлі конкурстар ұйымдастырылып, дүкендер ашылады. Келушілер сотталғандардың қолдан жасалған түрлі бұйымдарын сатып ала алады. Қазірде бұл жоба 5 түрмеде жүзеге асырылып жатыр. Ол 2021 жылда аяқталады. Жергілікті билік мұндай өзгеріс сотты болғандарды қалыпты өмірге оралуға дайындайды. Африкадан жер шарындағы ең ірі гауһартастың бірі табылды. Ол 242 караттық. Құны 18 миллион доллар болады. Ғалымдар оны Лэцэнг кенішінен тапқан. Бұл биыл табылған ең ірі гауһартастардың бірі дейді олар. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, жетісу арнасы. Әл-Фарабиді ұлықтау, тарихыңды ұмытпау. Талдықорған қаласында ұлы тұлғаның 1150 жылдығына орай мұралы салынды. Әлемнің екінші ұстазының бейнесі көп қабатты тұрғын үй қабырғасына бедерленген.
Әл-Фарабидің бойы орташадан төмен, алғайда түркі киім киіп жүреді екен. Ол мықты, күшті және ер жүрек болған, жебені жақсы тартқан, атқан оғы нысанаға дәл тиетін. Кезінде ғалам ғұламасы жайлы замандастары осындай дерек қалдырыпты. Әл-Фараби бейнесін ең алғаш 1967 жылы жазушы Әнуар Әлімжанов Пәкістандағы сурет көрмесінен көреді. Ол сол суретті көкірек көзіне көшіріп алып, елге оралысымен қылқалам шебері Бек Ыбыраев қайтып отырып салдырады. Қазіргі таңда Қазақстанда салынып жүрген ұлы ұстаз бейнесі сол нұсқаға негізделген. Бұл шараның басты мақсаты рухани жаңғыру бағдарламасының ұлы даланың ұлы есімдері жобасын іске асыру болып табылады. Бұл муралдың таңдалған жері жайдан жай емес, жаңадан салынған Көктем ықшам ауданында орны бекітілді, өйткені бұл жерде жақын орналасқан қаладағы жаңа 28-ші мектеп орналасқан және де жаңа музыкалық мектеп орналасқан. Әл-Фарабидің арт бейнесі толық салынып бітуі үшін 5 күн уақыт керек. Қазірдің өзінде жобаны жасауға 200 құтыдан астам бояу жұмсалған. Ескіз авторы Еркеғали Иманғали, ол бұл муралға әлі де толықтырулар жүргізілетінін айтады. Жалпы бұл жас суретшінің Талдықорғанда жасап жатқан 3-ші ірі жобасы. Бұл мурал Әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған. Бұл эскизді біз қыста жасап, мен проекттік жоба өзінің авторлық проектім болып саналады. Бұл эскизді салған болатынбыз қыста. Содан кейін біз өзіміз ұсындық, осындай мұран салай қалада деп бізді қолдап ұсын салдық. Бүгін күндіз бітіріп отырмыз міне, 3 күн жұмыс жасадық. Әлем ойшылының бейнесі облыстық рухани жаңғыру орталығының қолдауымен іске асырылып отыр. Мұның барлығы облыс орталығының гүлденуіне үлес қосу үшін дейді ұйымдастырушылар. Медет Жұмабай, Нұрбек Жұрымбаев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда еріктілер көбеймек. Шаһарда Қазақстан еріктілер лигасының 17-ші аймақтық кеңсесі ашылды. Мұнда 10-нан аса ұйым мүшесі бар. Енді олар осы кабинеттен қаладағы көмекке мұқтаж жандарға қолдау көрсетпек. Әлжуаз топтағы азаматтарға қайырымдылық көрсетумен айналыспақ. Қиын кезеңде қоғамнан тыс қалғандарға жәрдемдесу бастамаларына ұйытқы болмақ. Қоғамдық мекеме жетекшілері алдағы уақытта жастар саны артатынын айтады. Жас буындар арнайы оқытудан өтіп мүшелікке қабылданбақ. Айта кетейік, елімізде бұл қоғамдық қор 2013 жылы құрылған. Аталған бірлестікте бүгінде 4000-нан аса жас бар, оның 600-ге жуығы Алматы облысында. Қаншама жұмыстар атқардық, оның көбісін біз кабинет ашылмай тұрған кезде жасадық. Қазіргі таңда 10-ға жуық волонтер тұрақты түрде жұмыс атқарып жатыр. 20-ға жуығына және одан да келетін басқа да волонтерларға әрдайым есігіміз ашық. Волонтерларды арнайы бейджиктермен, футболкалармен, ауа райына байланысты қандай керек құрал жабдықтар болады, соның барлығымен қамтылады. Танк жүргізу сынағынан сүрінбей өтті. Әскерге жаңадан шақыртылған сарбаздар темір құрылғының құлағында ойнайды. Әскери десанттық шабуылда оқу жаттығуы Қапшағай гарнизонының орталығында ұйымдастырылды. Жас сарбаздар мына танкінің көзін жоюы керек. Ол үшін әскерилер окоп қазып, әскери техниканың астына жатады. Көлік өткеннен кейін шабуылдауы тиіс. Осылайша жауға тойтарыс береді. Жас әскерилер бұл тапсырманы мүлтіксіз орындады. Танктың астына жатқанда өзіңді мықты, батыл сезініп, және жауға деген қарсылығымды көрсете біліп, оған граната лақтырдық. Және одан кейінгі біздің сезіміміз өзіміздің рухымызды көтеріп, елімізге деген және жерімізге деген мықтылығымызды арттырып, одан әрі өзімізді қуаттадық. Оқу жаттығу барысында жас әскерилер танкіден шабуылдаудан басқа окоп қазу талаптарын, граната лақтыру және оқ ату даярлығынан өтті. Тәжірибелі мамандардан сабақ алып, әскери білімдерін шыңдады. Молодые бойцы, бұл әскерилердің барлығы 3 апта бұрын келген. Қазіргі оқу жаттығу олар үшін әскери даярлық кезеңі болып есептеледі. Аталған сынақ сарбаздардың әскери өмірге бейімделуін есептеседі. 40 тонналық әскери техника астында қалған сарбаздар бойынан ерлік, отан сүйгіш және тағы да басқа қасиеттерді оятады. Жалпы Қапшағай гарнизоны десанттық шабылдау әскери оқу орталығындағы сынақтан 400-ге жуық жас сарбаз өтті. Енді олар осындай оқу жаттығу арқасында әрі қарай әскери өмірге машықтанады. Мадина Берқызы, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы, Қапшағайдан. Облыстық олимпиадалық резервтегі мамандандырылған мектеп-интернат колледжі жас таланттарға іріктеу жүргізіп жатыр. Биыл 6 спорт түрі бойынша 75 бала орталыққа қабылдануы тиіс.
қазіргі күні 60 жасөспірім таңдалып алынған. Комиссия мүшелері де білікті мамандардан құралып отыр. Сарапшылардың сөзіне сүйенсек, жылдан жылға үміткерлер саны көбейген. Сонымен қатар сапасы да артып келеді. Осының арқасында облыстық спорт мектебі үздік нәтиже көрсетіп, республика бойынша өңірлік интернаттар арасында жүлделі орнынан түспеген. Ертең ауыр атлеттер арасында іріктеу болады. Оған Қаратал, Райымбек ауданымен Текелі және Талдықорған қаласының 20-ға жуық спортшы қатысады. С тем, что 75 учеников школы интернат. Биыл біздің спорт мектепті 75 бала бітіріп шықты. Олардың барлығы Қазақстан және облыс құрама командасының мүшелері. Халықаралық дәрежедегі және спорт шебер атанғандар. Қазір бокс, еркін және грек-рим күресі, футбол мен дзюдо, ауыр атлетикаға бейім оқушыларды іріктеп жатырмыз. Үміткерлер өте көп. Біз арасынан тек мықтыларды таңдаймыз. Баскетболдан облыстың әйелдер мен ерлер құрама командасы Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Әсіресе қыздар жаттығуға қызу кіріскен. Өткен жылы Қазақстан чемпионы атанған жерлестеріміз биылғы ел біріншілігінде сәтті бастаған. Төрт кезеңнен тұратын республикалық сайыстың екеуінде қарсыластарын түгел жеңді. Енді үшінші тур ойындары қыркүйекте Алматыда өтеді. Төртінші қорытынды кезең Талдықорғанда қазанда ұйымдастырылады деп жоспарланған. Ерлер командасы күзде Ақмола облысы Шучинск қаласында жалауын жебелететін ел шілік жарыста бақ сынамақ. Сначала пандемия, в принципе, мы не заканчивали. Біз жаттығуды мүлде өзген жоқпыз. Әрине, карантин ережелерін қатаң сақтадық. Спорттық бапты жоғалтпас үшін жалпы дене дайындығын өткіздік. Арасында онлайн режимінде Қазақстан чемпиондарының өткізген шеберлік сабағына қатысып, тәжірибемізді өсірдік. Басты мақсатымыз биылда Қазақстан чемпионы атану. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.